Ассаламалейкум, ардақты әлеумет арнада рауан бағдарламасы. Бүгін 2 сағат көлемінде сіздерге қызықты сюжет, танымдық дерек, сондай сүбелі сұхбат құратын боламыз. Ендеше біздің арнамен бірге болыңыздар. Бүгін студия төрімізге, бүгін тақырыпты да бірінші айта өтсем, жалпы ұлы тұлғалар ұмытылмайды деп алынып отыр. Аталған тақырып аясында сұрақтарыңыз, пікірлеріңіз болса, байланыс нөміріміз 45-38-00. Ал енді студия төрімізге дәл осы тақырып аясында қонақтарымыз да бар. Ендеше Назира. Қош келдіңіздер. Біздің қонақтар бүгінгі күні Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев атындағы кітапхананың кітапханашылары Байымбетова Асель және Мелдиева Мереке. Қош келдіңіздер. Таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай? Керемет. Қуаныштымыз. Енді бүгін Қонаев атамыздың тақырып Қонаев атамызға арналған соң, енді Дінмұхамед Қонаев кітапханасын шақыру әрине бұл парыз, міндетті біз үшін. Енді сіздердің кітапханаларыңызда осы Қонаевтың биыл 112 жылы, енді соған байланысты қандай іс-шаралар өткізуде? Енді қош келдік. Бүгін енді атамыздың туған күні болғандықтан мен қысқаша тоқталып өтейін, қалай біз осы ұлы тұлғаның есімін алдық. Біз негізі біздің кітапхана 1958 жылы құрылған, алғаш балалар кітапханасы болып. Одан кейін 1978 жылы балалар мен жасөспірімдер кітапханасы болып қайтадан ашылған, жай ғана. Одан кейін осы уақыт өте келе 2017 жылдың маусым айында біз осы ұлы тұлғаның, кемеңгер тұлғаның есімін алдық. Міне содан бері қарай Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев атындағы облыстық балалар мен жасөспірімдер кітапханасы болып қызмет атқарудамыз. Әрине енді осы кісінің есімін алғаннан кейін бізде өте көп іс-шаралар болып тұрады. Балабақшамен де өтеміз іс-шараны, өйткені кішкентай жас ұрпақ, өскелең ұрпақ осы кісі туралы білу керек, сол кісіге қарап бой түзеп өсу керек деген мақсатта біз балабақшаларда, мектеп, колледж, лицей, университеттерде және басқада орындарда осы кісі туралы көптеген информбюролар, кездесу кеші дегенде осы кісінің көзін көрген, осы кісімен сұхбаттас болған, сырласқан жаңағыдай зиялы қауымдармен кездесу кештерін өтіп тұрамыз. Ақпараттық сағаттар, тарихи сағаттар, өте көп дөңгелек үстелдер өтеді. Мен айтып кетейін, қазір мысалы сағат 10-да бүгін гүл қою рәсімі өтеді. Содан кейін 10:30-да біздің кітапханада осы кісінің көзін көрген зиялы қауымдармен дөңгелек үстел өтейін деп отыр. Соған дайындық үстіндеміз. Тағы не айтып кетемін. Енді бұл кісінің осы есімін алғаннан кейін біз кітапханада ғасырдың дара перзенті деген кітап көрмесін жасақтадық. Және Қонаев бұрышын ашып қойдық. Сол жерге бұл кісінің шығармаларын қойып қойдық. Жаңағыдай фото суреттерін қойып қойдық. Осы Жамбыл облысына келгенде, сапардағы келгендегі суреттерін қойып қойдық. Енді балалар оған қызыға қарайды. Бұл кісі туралы айтылған қызық ақпараттарды сүйсініп тыңдайды. Өте жақсы, керемет. Ал енді кезекті сауал, жалпы Қонаев жайлы сіздерде неше кітап бар? Қонаев жайлы бізде енді көп емес, бір 50-ден аса кітабымыз бар. Енді Қонаевтың өзінің шығармалары бар арасында. Одан кейін сол кісі туралы жазған ақын жазушыларымыздың кітаптары бар. Енді бұл кісі туралы көбінесе Рафаэль Ниязбеков жазған ғой. Сол кісінің кітаптары бар. Міне қазір алдарыңызда нақтысын алып келдік. Кеңестік Қазақстан, таңдамалы сөздері мен мақалалары, от Сталина до Горбачева, о моем времени қазақшасы өтті дәурен осылай, 1992 жылы жарық көрген естелік эссесін кейіннен кейін Қонаев атамыз ақиқаттан аттауға болмайды деген атпен өзгерткен болатын. Ал енді жалпы оқиып деген жанға, жалпы Қонаев жайлы тың терең керек білем деген жанға қай кітапты оқыған дұрыс дейсіз? Соның ішінде сіздердің ойыңызша. Енді қазір соңғы шыққаны Рафаэль Ниязбековтың Көсем деген кітабы. Бұл тарихи роман. Осы Көсемде толық атамыз туралы жаңағыдай қилы-қилы заманнан қалай өткен. Қонаев атамыздың қым-қуыт күреске толы өмірі шындық арнасында суреттелген болатын. Осы кітапты оқыса толық түсінеді Қонаев атамызды. Көсем деген кітабы тарихи роман болса, мынау Кемеңгер деген кітап, мынау өлең түрінде өлең роман ретінде жазылған. Бұл үлкен 4 көлемді. 4 бөлімнен тұрады. Қонаев атамыздың қилы-қилы өмір жолдары суреттелген.
Тамаша. Өлең Одан бөлек ретінде бұған енді айтып өтейін, Рафаэль Ниязбеков бұл жерге 300-ден аса өлең жолдарын жазған екен, бір адамға арнап. Қонаевқа арнайы арнаған Рафаэль Ниязбеков. Басқа кітаптарды таныстыра кетсеңіздер бізге. Мына айта кететін, бұл бізде өзімізде осы Жамбыл облыстық бөлімшенің Қонаев атындағы халықаралық қор бар. Қазір ол қор Қонаев орталығы деп аталады. Сол қордың арнайы тапсырысымен ең әуелі осы Әулиеата өңірі деген кітап, бірінші кітап болып жарық көрген 2016 жылы. Бұл енді өзіміздің осы жергілікті зиялы қауымдардың тапсырысымен, сол кісілердің ұсынысымен жинақталған кітап. Бұл кітаптың ішінде тек қана Қонаев ата туралы жазылған естеліктер. Қонаев атамыз осы Жамбыл облысына сапармен келгендегі кездесулері, сол кездегі зиялы қауымдармен сұхбаттасқан, танымал тұлғалар, замандас сапарында дидарласқан, пікірлескен аға ұрпақ өкілдерінің естеліктері енген осы кітапта. Кейіннен айтып өтеді. Кейіннен кейін 2018 жылы екінші кітап болып басылып шықты. Яғни мына кітап сұранысқа ие болғандықтан, ел арасында көп тарағандықтан, осы біздің Жамбыл өңіріне кітапханаларда кеңінен таратылған екен. Сондықтан да 2018 жылы сұранысқа ие болғандықтан екінші кітап болып басылып шықты. Яғни бұл жерде Қонаев атамыздың замандас тұлғалардың өмір деректері, еңбектері, естеліктері енген болатын. Өте жақсы, керемет. Сұрағыңыз жоқ па? Жоқ, өзіңіз? Енді келесі сол, жалпы Қонаевтың кітаптарын көбінесе қай жастағылар, мысалы жастар ма, орта буын ба, үлкен буын ба, қайсы көбінесе сұраныс? Енді бізде оқырман жас шектелмейді кітапханада, кішкентай бүлдіршіндерден үлкен кісілерге дейін келе береді. Енді кішкентай оқырмандар оны онша қызыға бермейді енді, ол енді бәріне аян, ол туралы өтірік айтпай ақ қояйық. Орта жастан, жасөспірімдерден үлкен кісілерге дейін осыны қарап оқиды. Бізде енді айтып тұрмын ғой, кітапханаға кіргеннен үлкен 2 бөлме осы Қонаев кісіге арналған ғасырдың дара перзенті деген кітап көрмеміз тұр. Сол жерде барлығы кітаптары тұр. Кітаптарын ашып, өздері оқып, қызығушылық танытады. Ал біз бүлдіршіндерге осы Қонаев атамыз туралы қызықты ақпараттарды, сол кісінің мысалы бойының өлшемі қандай болған, аяғының өлшемі қандай болған деген сияқты сол кісі туралы қызықты ақпараттарды айтамыз. Егер қызық болса, мен де айтып өтейін сіздерге. Айтып өтіңіз, бәрі шығынға бізге де ғана емес, көрермендерге дейміз. Енді оны біреу білсе, біреу білмейді деген сияқты. Мысалы Қонаев атамыздың өмірде өзі 2 санымен көп сәйкестік болады дейді. 2 санымен көп сәйкестік болады дейді. 1912 жылы 12 қаңтарда туылған бұл кісі, дүниеге келген. Одан кейін 82 жасында қараған шағында қайтыс болған екен. Енді сөзіңіз аузында бізге қоңырау шалып тұрған көрермен бар екен. Одан кейін осы сұхбатымызды ары қарай жалғастырсақ, ал енді біз байланысқа кезек берсек. Қайырлы таң дейміз. Қайырлы таң, саламатсыздар ма? Саламатсыз. Мен бір сұрағым бар еді. Қонаев ағамыздың қызығушылығы болған дейді өмірінде, сол қызығушылығы туралы айтып берсеңіздер. Өте орынды сұрақ, рахмет сұрағыңызға. Енді бұл кісі, жаңа айтайын деп отыр едім, бұл кісі көбінесе, енді бұл ел басқарды ғой, 30 жыл ел басқарды, ел ағасы болды. Ел басқарып қана қоймай, бұл кісі ақындықпен де айналысқан екен. Өзінің студенттік шағында өлең шығарған, сол өзінің кішкентай ғана қойын дәптері болған, көптеген қанатты сөздер жазған екен. Сол әрбір жазған қанатты сөзін, өлеңін ол кісі сол қойын дәптеріне түртіп отырған екен. Ол қазір сақталған. Енді өздеріңіз білесіздер, Қонаев атамыздың 3 бөлмелі пәтері бар ғой. Сол сөзім аяқталмай қалды, Алматы қаласында небәрі 200 шаршы метр ғана 3 бөлмелі пәтері бар. Ол пәтерде 20 жылдай тұрған екен бұл кісі. Сол пәтерін қазір мұражай, Қонаев атындағы үлкен мұражай ол жер қазір. Сол мұражайында бұл кісінің қызығушылығы аңшылыққа өте қатты қызыққан. Былайша айтқанда хобби деп айтса да болады. Қару-жарақ коллекциялаған. Одан кейін оттықты, зажигалка дейміз ғой, оттықты. Бұл кісі негізінде өмірінде мүлдем шекпеген кісі екен, бірақ бір жолы жұмысқа кетіп баратқан кезінде жұмысына бұл кісі жаяу барған екен. Сол жұмысына кетіп баратқанда көшеде бір кісі тоқтатып,
оттығыңыз бар ма, тұтатып жіберіңізші деп темекісін ұсынған екен. Сонда бұл кісі ұялып қалған екен. Неге мен ол кісіге жоқ деп айттым? Бекерге мен жоқ деп айттым. Мен одан да халыққа пайдам тисін. Мен бұдан кейін осы оттықты жинайын деп өзі сондай бір хобби ретінде алдына бір мақсат қойғанда сөйтіп жинаған екен. Қазір 476 несі бар екен, оттығы бар екен. Ол енді ел басқарған кісі болғаннан кейін көптеген мемлекетте болған қонақта сол мемлекеттің басшылары бұл кісіге түрлі оттықтарды сыйға тартқан екен. Қазір сол мұражайында сақталған. Ал жаңағы қару-жарақтары ол енді сол заманда тәркіленіп қолды болған деп жатады, бірақ шамалысын алып қалған, сақталған, сол қазір мұражайда сақтаулы екен, барып көрсеңіздер болады. Қонаев атамыз дүниеге қызықпаған адам ғой. Иә. Өзі жаяу барып, жаяу келген жұмысына. Оққа қары болмаған. Мемлекеттен берген сыйлықтың бәрін жетімдер үйіне, болмаса жас ғалымдарға аударып отырған екен. Сондай жаңа айтып жатырмыз ғой, қызметінен түскен кезі баста ешқандай үйі жоқ, не заттарын, Дүние жинамаған, көлігі жоқ. Сондай елдердің барлығы барған қазір таңда айтқанда бір шок дейді ғой. Сондай дәрежеде болған ғой. Брежневтің өзі бір жолы үйіне қонаққа келген екен, сөйтсе түгел үйін қарап, аралап шығып, таң қалған дейді. Бар дүниең осы ма деп таң қалысқан дейді. Содан кейін тағы бір айтатын жайт, бұл кісі туралы енді қазір нақты атын ұмытып тұрмын. Әбішев па, фамилиясы нақты, кешіріңіздер, ұмытып қалдым, қазір есіме шығып тұр. Сол кісі бір жазушы кісі қоймаған екен болғанша. Үйіңді қалай алдың деп, жаңа түртпектеп қоймаған екен. Кейіннен бұл кісі сол 3 бөлмелі өзінің кішкентай шағын ғана пәтерінен басқа жаққа көшер алдында сол үйін түбегейлі сол кісінің атына жазып кеткен деген ақпарат бар. Соншалықты жаңағыдай қарапайым кісі болғандығын аңғартады бұл жерде енді. 1939 жылы осы Қонаев атамыз Зухра Шәріпқызымен отау құрады. Ол кісімен 50 жыл 6 ай 2 күн өмір сүреді. Енді бір деректерге сүйене қарасақ, Зухра Шәріпқызы адал болғанда жарына. Андай нелер бар ғой? Түбіртектері. Соларды тексеріп келгенде Қонаев атамызды ешқандай айғақ таппаған. Барлық сатып алынған дүниелерінің түбіртектерін жинап отырған ғой. Сонда бізге бұл ешқандай сырттан жаңағыдай сый ретінде келген жоқ, еш жерден алған жоқпыз деген сияқты сол түбіртектерді көрсетіп отырған екен. Сондай ақылды кісі болғанда сонда. Енді кез келген ұлы тұлғаны одан сайын енді дәрежесін көтеретін қасында асыл жар ғой, қай кезде де ол да жалғаса береді сөзсіз. Енді сіздер бүгін тамаша деректерді бөлістіңіздер, енді қызықты деректер, жаңағы Қонаев атамыздың хобби жайлы, сондай енді ақындық қасиеті бар жайлы тың ақпараттардың барлығын айтып, осы көрермендерді құлағдар еткендеріңізге алғысымыз шексіз. Қызметтеріңізде тек қана сәттілік тілейміз, тек қана әрбір жұмыстарыңыз берекелі болсын.